Атыраудағы емханаларда ПТР-тестің заңсыз өткізілгені әшкере болды. Нөмірі 4-ші емхананың өзінде коронавирус анықтайтын тесттен өту жолдамасы 20 адамға негізсіз берілген. Соның салдарынан бір ғана медициналық мекеменің өзінде 162 мың теңге қазына қаржысы желге шыққан. Қалалық прокуратура жүргізген тексеру кезінде тағы 4 емхананың мамандары осындай жұмысқа әрекетке барғаны әшкере болып, 200 тұрғынның ПТР-тестке тегін жолдаманы заңсыз алғаны анықталды. Келтірілген 1,5 миллионнан астам шығын бюджетке кері қайтарылды. Баспа акатунун тапсырмасына сайкес бул калалык емханаларда кишини текшерүү жумуштары жүргүзүлгөн. Яны бул да дары-дармек берүү да өзге дейл. Сонун үчүн ПТР тесттерде камтылган болотун. Сонун казыр убакта ПЦР текшерүү боюнча аныкталган заңбузулуктар, яны биз емхана боюнча биз тууга тартип жоопкерчиликке тартылган болотун.